Педагог каналына қош келдіңіздер. Сіздердің назарларыңызға бүгін ата-аналар жиналысына жаңа форматтағы шақыртуды ұсынамын. Балаңыздың бағасына көңіліңіз тола ма? Толмаса, себебі неде? Балаға қуаныш сыйлай отырып, оқыта тәрбиелеуге кім міндетті? Қазіргі таңда ұстаздардың алға қойған мақсаты алтын белгі иелерінің санын арттыру ма, әлде ел қамын ойлайтын азаматтарды тәрбиелеу ме? Балам деген жұрт болмаса, жұртым дейтін бала қайдан шықсын атты ашық алаңда бұл сұрақтардың жауабын сізбен бірге талқылайық. Қылам десе қыларлық, тұрам десе тұрарлық. Мінезде азғырылмайтын ақылды, арды сақтайтұғын берікті, қайраты бар болсын деген Абайдың сөзіне қандай қорытынды шығаруға болады? Олай болса, біз сіздерді осы сұраққа жауап алу үшін жалпы ата-аналар жиналысына шақырамыз.